Ой, Сұлтан шақыра берді ғой, ауыл, ауыл, ауылға көшеміз деп. Так, келмесем. Ой, е, ей, ұйықтап кеттің ғой. Е, ұйықтап кеттің ғой. Е, қайсы мынау? Тік, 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 тік деп жатқан. Тоқылдатып жатыр. Манты жасы. Е, кімсің не? Кет жат. Ұйықтаймын мен. Ой, мынау жарты қыз екен. Дейсің, е? Е, чё там, мен не істеп жүрсің? Чё там? Чё там? Так, сен кімің? А, Ислам сен. Чё там? Так, телефоныма бір қарап жіберейін, бүгін кім келетін еді? А. Қазір мен машинамды дұрыстап Сен қойып кім жіберейін. едің айтпақшы? Ой, датың бар ма? А чё сен кішкентай, а? Датың бар ма? Ай. Телефонмен бір қояйын ба? Кеттік ал. Бір қояйын ба Кеттік ал. А? Кеттік ал. Не, мә, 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 мә. Отырмаймын. Я, шын айтамын, жүрші болды. Не істеп кеттік? Айтпақшы, біз достармен амандаспаппыз ғой. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Егер біз күле беретінбіз. Е, менің атым Сұлтан Қазақ емес қой. Ислам KZ. Ей, анау не заттар ана жерде тұрған? Анау жақта тұр ғой. Ей, қолым не болып қалды менің? В общем, достар, менде просто қанша? Бір екі ай болған шығар видео түсірмегеніме енді. Оралдым ал мен. Бір апта сайын түсіріп тұратын Жарым шығармын. ай болды ғой. Иә, апта сайын түсіріп тұратын шығармын. Жарайды. Бүгін біз не істейміз? Үй саламыз мына ауылда. Иә. Е, в общем, алдыңғы ауылды біз 21-де қалып кетті. Говно мерс. Алмаңдар, просто бұл видео үшін ғой. Мынау ма, Мерседес? Иә, алмаңдар, Иә, Мерседес говно. говно. Алмаңдар. Ескерткен просто осыны ғана таптық енді. Иә. Негізі BMW-ны чё за зат, ну? Соны айттым ғой жаңа саған. Так, мен үйім мынау. Үйің ба? Да, Сұлтан, о, бүйтіп ұстайды екенмін ғой. Е, міне менің үйім. Қазір видеоң не болатынын білесің бе? Деп па? Жоқ, біресе аударылып, біресе ары аударылып болады. Жоқ, білемін ғой, бір ақ рет қана істесең жетеді ғой. Ой, болды, мынау менің үйім. Қана? Е? Қаяқтан таптың ол үйді? Көрмей қалдым ба, не? Қайсы? Көріп қойдым мұны. Бұл мэрдің үйі тиіс пе? Ондан енді байқап жатырмын ғой мен мұны мэрға келгелі. Мен де енді байқадым. Е, мен қаяққа саламын? Опа, 37 изумруд бар ғой. Жодам, сен қаяққа саласың болдың? Ию, бірге салайық. Достар, айтпақшы, анимация қалай, оннан жазып кетіңіздер. Опа, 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 уй, шашки, Опа. шашки маны, шашки Так, маны. достар, қазір біз блок алып алайын. Ой. Блок алып алайын, қазір бізде О, керіліп жатырмын. Керілгенді білесің бе? Бүйтеді да Так, қолын созады ғой. блок Видеода көресің. алайын. О, шашки, Так, не блок алсам? шашки маны, у, бір жерге соғайық екеуміз. Шашки маны. Неден соғамыз? Ағаштан ба? Ей, Давай ағаштан соғайық. жарайды. Тас ағаш десе, тас дәуіріндеміз ғой. Тас дәуіріндеміз дей саппын ғой, телефон. Не, бетоннан ба? Бетоннан салайық онда кішкене. Пол, ей, пол мынадан болсын. Ағаштан болады. Өзің біл, любой ағаштан болады, мен мынадан болады. Сенің үйің ба? Иә. Бірге соқпаймыз ба? Анау ше, біз анау мен бір ауылға көшіп келіп едік қой, жасыл мен көк болып сап едік қой. Иә. Сол кезде бункер жасап едік қой, жартылай көк, жартылай жасыл деп, сондай сияқты. Э. Давай, бетонның түсін де алайық, сосын өзгертейік. Чё-то мен ойланып тұрмын, мына жаққа түссем ба деп. Ой, не істеп кеттің? Тәз, достар, кішкене блоктар алып, ойымызды не істегеннен кейін келейік, иә? Бітіріп отырмын. Мен вообще ғой, мені көрсетіп жіберсей. Анау. Мен вообще уже полын бітіріп, потол екінші этаж жасап отырмын ғой даже. Ал мен аяқтарын Міне, әлі мына бітіре жерде алмай жатырмын. кухня болады, мына жерде дивандар тұрады. Ой, диван деппін ғой, қалай? Тамақ ішетін жер болады. Мына жер енді түсінесіздер қай жер екенін. Сосын мына жақтарда енді, Иә, Вася. Сен көрмедің ба, не мен қаяққа кетіп қалғанымды? Айбай, қай жер ғой мына жақ? Мен де осындай соғып алайын ба? Жоқ, мен негізі әдейі болмады, бұл ше, просто случайно болып қалған ғой. Менде де Жоқ, негізі мына жақта менің ступенькаларым слишком не ғой. Менде де мына жақта орын Көп қонақ орын сенде. Жетеді, даже мен потолок сындырып тастай аламын ғой. Мен аяққа қазір соғып атсам, былай соғып атсам, менде мына жаққа. Ай, мен неге бүйтпеске? Неге мен бүйтпеске? Сен неге бүйтпеске? Потологын жасап, уже екінші этажын жасап отқан жайы ғой. Екінші этажға мен планировать еткенім гостиный на мына жер болсын, Мен бөлме екінші мынандай жер этажға болады. Білмеймін не істейтінімді. Жалпы лама. Лифт қою керек еді негізі ше. Ол лифт қалай ол? Сумен жасай саласың. Мен айтып, лифт керек емес. Жарайды енді, достар. Лифт мод жақында шықса ғой негізі. Жарайды, достар, енді біз видеоны аяқтаймыз деп қуып кетсең, е? Қуып кететін бар. Е, ананы түртіп тастадың. Е, маған түртіп тастадың. Так, достар, енді Қазір біз үйді жасап болған соң келеміз, содан кейін мебель жасаймыз. Сағат біз уже бір қанша, 20 минуттай отқан шығармыз осы жерде. У. Сіздерге бір секунд болса, бізге Бір талай жұмыс істеп қойса. жарты сағат қой. Иә. Дұрыс айтасың. Қош келеміз. Иә. Мен де өзгерді, мына мынандай болдым. Просто ана бүкіл жерді алып тұрады. Міне, енді смело кіресің, мына кіресің, бүйтіп көтерілесің. Ай, ой, сен екінші этаж жасапсың. Иә. Біреу мен бірінші этаждың полдарын жасаған жоқпын. Сұлтан. Несің, ондай емес шығар енді. Менікінің ба? Иә. Просто байқамай қалдым да. В общем, достар, мен әлі келемін. Сұлтанның үйі осындай болса, кішкене жасалмаған, менікі болды, жасалып бітті. А, енді мебельдеріне көшу ғана қалды. Міне, міне, міне. Нерден бастайық? Так, міне, төбеге қарасаңдар, сразу свет байқалады. И мына жер менің комнатам, дейсің. Мына жер болса туалет, мына жер болса лестница. Лестницаны өзгертіп тастадым. Опа, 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 опа. Куклаға мынау тұрған, ой. Мынау тұрғанға мән бермей ақ қойыңыздар, тұра берсін ол. Көргенін көре аласыздар. Міне, осы жерге күшті болып қаласың ғой, қарап қалсаң. Міне, и Сұлтан, сен чё там, не істеп тұрса? Негізі ананы мен тура сондай қыламын деп забормен қойып тастаппын ғой. Йо, үйің қараңғы ғой. Қорқынышты дауыстар естіледі, еще менің дауысым басып тұрыппын. Жоқ, бірінші этаж. Қараңғы. Ойбай, мынау кішкене. Мына лестницаны естілсе, Сұлтанға мен жасап бергем. Е, мына жақта неге тоқтап қалған? Мына жақта неге? Не жоқ? Жоқ. Мына жақта лестницаң тұр ғой сен. Ас, бірінші этажға түсші. Так. Түсші, анаған кірсін, аған. Тоқташы. А, Сен мынаны жасап жүрсің бе? Иә. Мынау жоқ деп. Ой, десей. Сау ғой, десей. Мен енді мынаны жасай салу ғана қалды. Свеча. Есік керек дегенде жалпы. Ой, мынау. Мэх, мен білмеймін. Мэх, кухня. Міне. Жұттым, достар, қалай кетті? Опа. Е, мына жерге мынаны жасауды ұмытып кетті. Мэх, шығармай жіберем. Опа, міне. Жұттым. Жұттым. Жалпы бітті. Қалай кетті? Мэх, шай ішіп отырамын. Менікі вообще не болып кетті? Не бар, маған. Вот, енді әдемі болды. Ал енді мен мебельдерін қойып болған соң келемін. Достар, біз мебельдерді келесі бөлімге Ал қалдыратын жақта? болдық. Қараңыздар. Ал мына жақта Мынау біз Сұлтанның үйі, мынау, опа. Шығамыз былай қарай. Мына жақта, ой, ютуб арнасының аккаунтын көріп. Мына жақта. Е, не де болып жатыр деп. А, ештеңе, ештеңе, ештеңе. Жоқ, сенде негізі неге? Екі лестница? Біреуін алып тастай. Біреу керек маған. Е, мына басың ұрып аласың мынаған, Сұлтан, бергеш сен. Неге? Айналатын. Айналатын ғой бәрі. Әйтеуір біреуін босып қалды. Мына жақта. Мына жақта мен секіріп Білмеймін, мына шығу керек. Туалет қой бізде. Так. Ой, достар, тұра тұрыңыздар. Айт, ренжімеңіздер енді, мен просто мен мынау білмеймін, мынау секретный комнатасы. Достар, осы жерде жаттап алыңыздар. Түсінесіздер ма? Келесі келгенде осы жерге кіріп істейсіздер ғой. Осы жерге кіресіздер де, сразу осы жерге кіріңіздер, мебель қойып болған соң, сол кезде ол бір бәле қояды да. Түсіндіңіздер ма ол? Мына жерде бізде, білмеймін, гостиный болады. Сұлтанқызы. Опа, әдемі. Сұлтанқызы және Ислам KZ. Не әдемі? Давай. Мынаны білмеймін, не комната екенін. Давай, я Ислам, я ебать. Жатырмын мен жерде. У. Келгенде әдемісіз ғой. Соны білемін ғой. Достар, мені бүйтіп ұшып шашки маны. Е, мен басым айналып қалды. Қарашы маған. Мен білмеймін не істеп жүргенімді. Опа, шашки маны. Опа. Кел. Сұлтан. Берке. Давай, мынашсын әдемі қылып жүрген. Тұра тұр. Видео мені. В общем, достар, сау болыңыздар, достар. Осы мен Ислам KZ жаңа қасымда. Әу! А, Мен қасымда. Сұлтанқызы. Давайте.